Çetелдерге біздің олардың өздерінің сеніміне байлау олы мүделі олар. Егер де қазақ деген мемлекет өзің ұлттық болмысын табатын болса, ол иманға келсе біз әлем басқарып кетеміз. Әлемге өзгеріс енгіземіз. Мына арабтың дейсімен иман бізде болмайды ешқашан да. Мүмкін емес. Арабтың әдет-ғұрпын алып, біз салтын алып, арабтың сөзін алып, ол иман болып өнбейді. Соған барып, енді біз араб сияқты боламыз деп біздің білдіріп жатқан себебі біздің ешқашан да қанымыз, қан тегіміз келмейді. Біздің тіліміз де бөлек, біздің таңбамыз да бөлек, біздің жерлік қуатымыз да бөлек. Біздің жаратылу болмысымыздан өткені бізде, біздегі тек деген бізде үнемі қарсылықта. Иманның өзінің хикметін біз халықтан, жастардан ажыратып тастадық. Остан кейін бар терроризм мінекей. Терроризмді елбілік законниктер қолдан тәрбиелеп шығарды. Себебі мана масқап арқылы алып, масқап деген намаз ол. Масқап арқылы алып та сенімменен алып та бәрін кетті сенімді, сен иман келтірім деген сиқыр сөзге байлап болды да. Алланың елшісі айтып кеткен, Укашан айтқан. Бұлар деген, бұл халық деген, түркі халқы деген. Анау Суайра жұлдызының ар жағында болса да иманды табатындар деген де. Қазақта айтады, әдет құрып салт дәстүр дейді. Алланың елшісінің осындай мына өсиеттерін ашықтан ашық өтірікке шығарып, әруақ деген серік қосып, мына әруақты қуаттарменен жеті өріс, жеті атаммен байланысты. Осы бұл міне, егер де сен жеті өрісің жоқ болса, бұзылса, сен жеті атаммен байланысың үзілсең, сен табиғаттың жеті түрлі сен қарсылығына түсесің, тепе-тең тіпізіп отырасың.